Төрткүл дүние спортшылары Түркістанда. Мен қазір халықаралық Түркістан марафон 2022 сайысындамын. Спортты жанына серік еткендердің басын қосқан додаға бірге үңілейік. Сайыс облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының ұйымдастыруымен өтті. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 2000-ға жуық спортшы қатысты. Одан бөлек Өзбекстан, Қырғызстан және Түркия секілді көрші мемлекеттерден келгендер де аз емес. Бұл жарыста Қазақстан Республикасының чемпиондары, сборная Қазақстанға кірген элиталы спортсмендермен бірге әуесқойлар да қатысып жатыр. Бұл жарыста барлығы бірдей, яғни жүгіріп келген адам, барлықтарыңызға белгілі болғандай, өзіне керекті эмоция, заряд алады, сонымен бірге медальдарını, өзінің стартовый пакетін алады. Бұл жерде басты мақсат жарысқа қатысушыларды спортқа баулу болып табылады. Бұл өлке біздің ауыл, жайлаған жер ай, желіге асау қолын байлаған жер ай, көзіме онша